ата-бабамыздан келе жатқан дәстүр болғандықтан бұны сақтаған біздің қазақ екенімізді көрсетеді біріншіден. Енді бұрынғы салтты ұмыта бастасақ, одан кейін енді 5-10 жылда бәрі ұмытып кетеді мүмкін ғой. Қазақтың салты ғой бұрынғы сақталып келе жатқан. Соны жалғастыру керек деп ойлаймын. Мен қаламалға қарсымын, не үшін менің түсінігімде ол қызды сатып алу деген секілді мағынада ұғынамын. Иә, бұл стереотип қалыптасқан себебі бізде батыста қалма ешқашан төленбейді олай. Жаңа екі жақтан құдалы мен құдағилардың бір-біріне жаңағы үстіп сисиапат беруі, мейлі алтын болсын, мейлі ол киім болсын. Ол ең бірінші кезекте жаңа сыйластық деп ойлаймын. Китайский заттарын бір-бірін ауыстырып-ауыстырып қайтадым. Қайтадан жол зат айналып жүре береді де. Керек жол зат шығады деп ойлаймын. Қазіргі уақыттағы біздің Еуропаға еліктеуіміздің әсерін жоғары дәрежеде көтереді деп ойлаймын. Себебі біз әрі Еуропа жағынан дамып қоймай, бір жағынан өзіміздің дәстүрімізді еске сақтап ұмытпасақ, біз қазақ екенімізді ұмытпаймыз. Үлкен құдалар бар, главныйлар. Солар бір-біріне сыйжас салып қалғаны керек жоқ деп ойлаймын. Ақшаны ысырап қылмай, оданша жастарға бергені дұрыс деп санаймын. Асып, шешіп жатса, жағдайлар болып жатса, ол дәстүр сақталса несі жаман?